Бақташыдан Лениннің ақылшысына дейін көтерілген қазақ баласы бар. Ол кім? Қазақ жеріне кеңес үкіметі өз билігін жүргізе бастағаннан дәстүрлеріміз бен тарихымызға көптеген бұрмалаушылықтар жасалынды. Және кеңес үкіметі арнайы комиссия құрып, Ресейдің түкпір-түкпірінен мүйізі қарағайдай тарихшыларды жинап, қазақ тарихын мүлде басқа арнаға бұру жұмысы қызу басталып кетті. Олар жау жүрек қазақтарды өз ырқыларына көндірудің түрлі жолдарын қарастырды. Қазақ оңайшылықпен беріле салатын ел болмағандықтан күшпен де сес көрсетті. Жасанды ашаршылық та жасады. Мал жайылымдарында тартып алды. Салықты да көбейтті. Бірақ қазақ олардың қанішер саясаттарына сынбады. Уақыт өте келе қазақтың тарихын бұрмалап, қазақ байырғы жасқаншақ халық, қазақ деген ел жоқ, ол тек рудан жиналған этностар деп түрлі алып қашпа қауесеттер таратты. Бірақ қазақтардың батыр тұлғалары кеңес үкіметінің билігінде жүріп, көптеген сорақы жоспарларды болғызбады. Сіз білесіз бе? Тұрар Рысқұлов деген қазақтың баласы Лениннің оң қолы болып жұмыс істеген. Кей сәттерде Лениннің өзі Тұрар Рысқұловтан ақыл кеңес сұрап отыратын болған. Ал ол кезде Сталин тек Ленин мен Тұрар Рысқұловтың қол астындағы қызметкерлерінің бірі еді. Және Ленин де, Сталин де Тұрар Рысқұловтан сескеніп жүретін болған. Керек десеңіз, Тұрар Рысқұлов қазіргі Моңғолияның астанасына Улан-Батор деген ат берген. Тұрар Рысқұлов кішкентай кезінен бастап әкесімен бірге абақтыда жатқан. Сол жақта жатып, оның өмірге деген көзқарасы өзгерген. Тұрар Рысқұлов жайында тағы бір қызықты факт, оның аппақ көйлегінің жағасы мүлде кірлемейтін болған. Және ол Ташкентте бақташы болып қызмет атқарған. Кеңес үкіметі қазақтарды жасанды ашаршылықпен қырып жатқан кезде үкімет басында жүрген Тұрар Рысқұлов қан жұтып бұл мәселені қалай шешерін білмей дал болып жүреді. Сөйтіп Сталиннің съезде оқыған баяндамаларына қарсылық танытып, қолдан жасалынған ашаршылықты тоқтатуды ұсынды. Тұрар Рысқұлов сол съезде Түркі компартиясын құрып, Орта Азиядағы бүкіл түркі халқын жинап, бір ел болайық деген ұсыныстарын Ленин де, Сталин де кеңес одағының шенеуніктері де түбегейлі қарсылық білдірді. Сталин мен Лениннің Тұрардан сескенетіні, егер Тұрар Рысқұлов түрік автономиясын құрса, онда кеңес үкіметінің басты жауы болады, және бүкіл Ресейді жоқ қылады деген тұжырымға келеді. Сөйтіп Ленин де, Сталин де Тұрар Рысқұловқа қарсы іс-әрекеттер жасай бастайды. Олардың көздегені Тұрарды кеңес билігінен алыстатып қана қоймай, тірі жүрмеуіне де ықпал жасай бастады. Сол себепті Тұрар Рысқұловты күштеп басқа мемлекеттерге басшылық етуге жібереді. Ал қанішер Голощекин қазақты қырумен айналысып жатты. Оған Сталин мен Ленин тікелей көмектесіп отырды. Халқын қырып жатқанға шыдамаған Тұрар тез арада Москваға барып, Сталинге қарсылығын білдіріп, ашық айқасқа шыға бастады. Сталин тез арада Тұрардың үстінен арыз сүртіп, КГБ мен алып кетеді. Сол жатқаннан Тұрарды бір жыл бойы қинап, суық қапаста ұстайды. Тырнағына ине тығып, тамақ бермей, лас су беріп, тірі өлік етіп, кеңес үкіметіне қарсы тыңшысын деп, түркі елдерін жинап, ашық соғыс бастайсың деп, кінәсін мойындатқызбақшы болады. Бірақ Тұрар Рысқұлов мойындамай, тек өзінің елін жеріне зиян тигізбеуін ғана сұрайды. Тұрар Рысқұловтың мектеп жастағы баласын да қинап, суық қапаста ұстайды. Кейіннен баласы қатты ауырып, босатуға тура келеді. Бірақ сол шыққан баласы көп өмір сүрмеді. Өкпесіне құрт түсіп қайтыс болады. Тұрар Рысқұловтың әйелін Алжирге, яғни халық жауларының әйелдеріне арналған түрмеге жабады. Өзі 1938 жылы ату жазасына кеседі. Өкінішті, елінің амандығы үшін өзін құрбан еткен қазақтың бір туар азаматы Тұрар Рысқұлов. Бұл да қазақтың ішіндегі ұйықтап жатқан қабілеттерін оятып, кеңес билігінің шыңына дейін барған адам. Жаның жаннатта болсын, Тұрар.